Барона Айхан. Гангстерлерден дуэт, өздерін дәл осылай атаған Айқын мен Аргония, операция «Гүлдер» картинасының саундтрегіне бейне баян түсірді. Төлепберген Мырза өзі продюсерлік еткен фильмге жаңадан ән жаздырып, қалта жұқартпай әріптесінің ескі әніне құда түскенді жөн көрген. Енді Аргонияға негізі мен басқа шаруам барғам. Аргонияға бір ән жазып берші, маған саундтрекқа деп барғам. Тыңдап көрейік деді, сөйтіп ол ары қарай ол әндерді тыңдап отқанда осы нетіп дуэтпен жазайық деген сияқты сондай әңгімелер болды. Себебі екеуміздің стайлымыз да келеді негізі. Гангстер. Ол да бар сондықтан. Қаламаймын ешкімді, таңдаймын өзіңді, сағындым тәтті күлкіңді. Дәл осы қаламаймын хит әні Аргония лақабатымен таныс Арғын Аусаровқа тиесілі екенін кей тыңдарман біле бермейді. Одан бөлек бүйту керек еді, сендей ару жоқ тректері құлаққаптардан түспей жүр. Ал музыканттың кірмей қалама деп қорқамын туындысы тіпті ел арасында кеңінен талқыға түскен де еді. Почему он тренд? Потому что талант. Талант дальше вон там тренд был. Да ладно. Я красиво стою. Просто талант. Ты дальше вон там мне негде андер сделан добрый саундтрек. Я фирменный андер тайтлас. Қазір молодежный там кипоп чемшке де шағамыз керек болса. Әндері ел аузында жүрсе де Аргонияны қалын көрермен тани бермейді. Бұл орайда музыкант танылу үшін қымбат клип түсіргім келмейді дейді. Оның пікірінше бейне баянсыз ақ өзіңді көрсетуге болады. Керек болды, керек емес па? Сондай да моменттері болды. Өйткені кейбір әндер бар, в которые надо вкладываться. Сөйтілке атқан жол ғой. Мне қазір ребеден НЗК-дан көрес қайта асығамыз. Асыққан шайтан істейді. Ал Айқын болса кино әлемдегі тырнақалды туындысымен қатар жеке концертіне де қызу дайындалып жатыр. Бұл жолғы кештің басты ерекшелігі де жоқ емес көрінеді. Концерттің ерекшелігі жұлдыз қатысады концерт. Иә. Жұлдызды таныстырамын. Ақырында бір шығып отқан әндер бар, соның арасында алғасы бір дуэтіміз жазып отырмыз.